Сәлеметсізбе. Мы с вами сейчас проходим тему дательно-направительный падеж. И хорошо знаем, что дательно-направительный падеж – это направление. Куда, кайда. И окончание дательно-направительного падежа – гаге, каге. Астана, Астанаға, Казахстан, Казахстанға, Алматы, Алматыға, Маратқа, Айдосқа, офиске, Байтерекке, Ханшатырға. Мы эти моменты хорошо усвоили в видеоуроках. А еще есть, если слова в притяжательном местоимении, тогда виды окончаний а, е, на, не. Оның баласына, оның жұмысына и так далее. Знаете, я хочу дополнить наш урок с устойчивыми выражениями, которые напрямую связаны с нашей тематикой, то есть дательно-направительный падеж. И первое устойчивое выражение это будет «Құдайға шүкір, Аллаға шүкір». Слава Аллаху, слава Богу. Кому? Аллаху, Богу. Аллаға, Құдайға. Казахи часто выражаются так, когда отвечают на вопрос «Қалайсыз?», как дела, как вы? Құдайға шүкір, жақсымын. Аллаға шүкір, жақсымын. Слава Аллаху, я есть хорошо, мне хорошо, я хорошо. Слава Богу, я хорошо. Итак, запоминаем. Аллаға шүкір, жақсымын. Құдайға шүкір, жақсымын. Следующее выражение «Таубаға келу». Прийти к покаянию, отказаться от недобрых и нежелательных намерений. Например, говорят «Таубаға кел, бәрі жақсы болады». Приди к покаянию, все будет хорошо, все будет окей. «Таубаға кел, бәрі жақсы болады». Запоминаем. И следующее выражение это «аузына қарау», от слова «оның аузына қарау». Смотреть на его оның аузына қарау. Смотреть на его рот, то есть на то, что он говорит. Слушать, быть покорным и слушать внимательно. Да? То есть Мараттың аузына бәрі қарады. То есть все внимательно слушали Марата. Аузына қарау, оның аузына қарады. Барлық адамдар барлығы оның аузына қарады. Запоминаем. Следующее выражение «жолға дайындалу». Готовить чемоданы, готовиться к дорогу. Куда? Жолға дайындалу. Мен жолға дайындалып жатырмын. Запоминаем. А следующее выражение очень интересное. Аяққа тұру, подняться на ноги. Барлығы уақытша, все временно. Аяққа тұру керек, надо подниматься на ноги. Аяққа тұру керек. Следующее выражение. Сөзіне сену. Сөзіне сену, верить словам. Сөзіне сену. Сөзіне сену, верить словам. А еще есть такое выражение. Сөзіне сенбе, ісіне қара. Не верь словам, а смотри на его дело. Сөзіне сенбе, ісіне қара. Запоминаем. А еще следующее слово «тілге келу», заговорить после обморока, после болезни, «тілге келу». Ол адам тілге келді. Он заговорил. Запоминаем. «Тілге келді». «Тілге келу». А еще следующее слово это «тілге жүйрік». Ловкий, хваткий на язык. Когда надо что-то быстро сказать, надо высказать свое мнение, он не тормозит, он ловкий, он быстро выговаривает свое мнение, еще уместно придумывает слова, уместно говорит свое мнение. Итак, «тілге жүйрік». Аскар өте тілге жүйрік адам. Итак, запоминаем. Тілге жүйрік. Таубаға келу, Аллаға шүкір, Құдайға шүкір, аузына қарау, жолға дайындалу, аяққа тұру, тілге келу, тілге жүйрік. Тілге жүйрік. Сау болыңыз.